Тенге нығайып келеді. Ұлттық банк дерегінше кейінгі бір айда ақша құны арта түскен. Тенгенің күшеуіне не себеп? Бұл жайында Бақыт бағамайдарында. Армысыздар, студияда Ербол Азамбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. Тенге сәт сайын нығайып келеді. Ұлттық банк деректеріне қарағанда соңғы бір аптада доллар 13 тенгеге, ал бір айда 28 тенгеге күшейген. Бұл ретте тенгенің соңғы аптадағы нығаю себебін сарапшыдан сұрадық. Біздің тенгеміз енді жаңағыдай мұнайдың бағасына тікелей қатысты болғаны бағамы, ол біріншіден мұнайдың бағасының қымбаттауы деп айтса болады. Екінші фактор ол тағы да осы мұнайға байланысты. Біздің қазіргі кездегі қазақ елінің мұнайын, яғни Қазақстаннан шығатын мұнайды достық дружба жаңағыдай жолы арқылы Еуропаға көбірек тасымалдау артып келе жатыр. Елімізден шығатын өнім көп болған сайын ол теңгеге деген сұранысты арттырады, сәйкесінше біздің теңгеміздің курсы нығая береді. Жоғарыда айтып өткен факторларды ескеретін болсақ, мұнайға байланысты немесе Ресей мен Қазақстан арасындағы жаңағыдай белгілі бір сауда қатынастарына қарай көретін болсақ, доллар бағамының теңгеге қарағанда әлсіреуі, теңгенің өз күшіне енуі белгілі бір логикалық, экономикалық жаңағыдай процестің нәтижесі деп қарасақ болады. Қазақстандықтардың тұтыну шығындарының ішінде байланыс қызметі небәрі 3,3% ғана алады. Жыл басындағы мәлімет бойынша елімізде 25,1 миллион абонент тіркелген. Ел тұрғындары одан басқа коммуналдық төлемдерге одан әлде қайда үлкен құн төлейді. Мысалы, 2022 жылы тұтыну шығындарының ішінде коммуналдық қызмет үлесі 4,5-6%-ға дейін барған. Көп жылдық динамикаға қарасақ та байланыс шығындары қазақстандықтар үшін әрдайым 3-4,5% аралығында өте төмен деңгейде сақталып келе жатыр. Тіпті интернет жылдамдығының артуына қарамастан мобильді желі қызметінің бағасы арзан болып келеді. Мысалы, 2021 жылға қарағанда былтыр интернет жылдамдығы 22,3% артқан. Қазақстан Біріккен Ұлттар ұйымының Дохадағы халықаралық конференциясында әлемдегі ең төмен дамыған елдер тобы үшін өзінің экономикалық даму моделін ұсынды. Онда сыртқы істер министрлігі өкілдері Біріккен Ұлттар ұйымының ешкім артта қалмауы тиіс қағидатына сәйкес орнықты дамуға қол жеткізу мақсатында ең төмен дамыған елдерге халықаралық көмекті жұмылдырудың маңызды екенін айтты. Қазақстандық делегация басшысы елімізге 30 жыл ішінде табысы орташадан жоғары ел деңгейіне шығуға мүмкіндік берген Қазақстанның табысты даму моделін ұсынды. Айта кетейік, ең төмен дамыған елдер қатарына 46 мемлекет кіреді. Олардың көпшілігі Африкада орналасқан. Сонымен қатар Азия, Латын Америкасы, Океанияның бірнеше елі бар. Әлем жаңалықтарына кезек берсек, доллар курсы апта басында еуро мен йенге қарағанда аздап құнын жоғалта бастады. Дегенмен фунт стерлингке шаққанда керісінше сәл нығайған. Сондай-ақ доллардың 6-1 валютаға қатысты динамикасын есептеп отыратын ICA индексі 0,1% төмендегенін көрсетті. Еуро-доллар саудасында өткен апта соңындағы көрсеткішке қарағанда еуроның 0,1%-ға күшейгені білінеді. Йенде де сондай көрсеткіш, ал фунт стерлинг керісінше 0,1% құнын жоғалтқан. АКШ қаржы мамандарының пайымынша инфляцияның тұрақтылығынан федералды резервтердің сияқы мөлшерлемесі де ұзақ уақыт жоғары деңгейінде қалуы мүмкін. Ал федералды резервтер жүйесінің ендігі отырысы наурыздың соңына қарай өтеді. Сауд Арабиясы сәуірде Еуропа мен Азияға жеткізетін мұнайының бағасын өсірмек. Оны Сауди Арамко мемлекеттік компаниясы мәлім етті. Оның ішінде ең қатты қымбаттайтыны Араб Киви, яғни ең ауыр сорты еуропалық тұтынушылар үшін баррелінің бағасы 1,3 долларға, азиялықтар үшін 2,5 долларға өседі. Сондай-ақ Азиядағы тұтынушыларға мұнайдың басқа маркалары 0,145-0,9 доллар аралығында ғана қымбаттайды. Тек Араб Супер Лайт түрі ғана 1 доллар арзандайын деп тұр. Ал АКШ-қа жөнелтілетін мұнай бағасын өсірмейтіндері мәлімдеді. Еуразиялық экономикалық одақ пен Біріккен Араб әмірліктері арасындағы еркін сауда аймағы жөнінде келіссөздердің алғашқы раунды өтті. Еуразиялық экономикалық комиссияның сауда министрі Андрей Слепневтің айтуынша, әзірге Мысырмен келісім дайын болып қалды. Сондай-ақ Индонезиямен де арада еркін сауда аймағы бойынша келіссөз жүрмек. Ол осы наурыздың аяғына қарай жоспарланған. Жалпы осыған дейін Ресейдің экономикалық даму министрі Максим Решетников Біріккен Араб әмірліктері елшісімен сауда экономикалық және инвестициялық мәселелер бойынша кездескеннен кейін тараптар осындай қорытындыға келген болатын. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз.
Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз.